ана кәдімгі не бар ғой, ыстық өзіміздің 40 күндік шілде. Сонда шілдеде мен жерде простынаны жамылып, ваннайға неге салам, стиральныйға қатты сығып алып, жаңағы 2 жыл сөйтіп жаттым. 23-22-де. Сөнген ойладым, 23-ші жыл шықты ғой өзі мынау. Сон ойладым, 23-ші жылдың уже басында мінекей үйін болып қалып, қайтадан тағы сөйтіп жаңағы простынаға жатам ба, қайта ваннаға түсем ба, өліп қалсам, мына пенсияның барлығы өкіметке кетіп қалады. Ана шаруам бар, мына шаруам бар. Шынымен де шаруаларым болды енді істейтін. Сен ойладым, қой құрсын мына үйінде кетіп қалсам, мыналардың бәрі артында, содан кейін қалай болады дедім да, бір үйдің жағдайы болды да, үйді сату керек болды маған. Балаларға бөліп беріп, мен өзім болайын деп. Жаңағы. Соны ойладым да, алдым да іштім 23-ші жылдың үйінен іштім. Мінекей Құдайға шүкір үйінде де өткіздім, үйілді де өткіздім, августты да өткіздім. Содан рахат болды. Жаңағы лықылдап аузыма келген давлением 220, 230 бол кетпейді. Қазір давлением 130, 140, 120 сондай болды. Соны 4 жыл жүрмей қалдыңыз да? 4 жыл жүрмей қалдым. Неге десеңіз, вот неден болғанын білмеймін. Бірінші мына оң аяқтан кетті, сонда сол аяқты басып, мына оң аяқты жаным ашып, ауыртқанына нете алмай, сол аяқты баса бергенде мына тізем кетті ғой. Сол кішкене ішіп жатырмын, әйтеуір солым жақсы болды. Содан өзіңіз жүрсіз иә қазір? Өзім жүрмін. Енді мынаның екеуін алып қойдым, сол екеуіменен түзу жүрсем, кәдімгі түзу болды. Бір жағыма қисаям әлі. Соны байқаймын. Соны реттейін деп жатырмын да. Соны реттелсе кішкене ол. Ана жеріңіз жаңағын айтып жіберіңізші қайталап. Мастопатияңыз. Кеудедеңіздегі. Кеудемдегі 32 жасымда пайда болды. Кәдімгідей мынандай болды. Үлкен осындай ғана. Қатты болып тұратын. Сон ананы ішем, мынаны ішем, әйтеуір 96 жылдан бері қарай биылға шейін ұстадым ғой. Жаңағын әйтеуір жаман ауруға кеткен жоқ. Но бірақ та уже ол қорқасын. Анау кәдімгідей дәу. Содан алып бір кештім осының бәрі кетті. Сонда менде аяқ жөнделді, жамбас жөнделді, мына оң жақтағы жамбас, давление жөнделді, жүрек жөнделді, мына мастопатия жөнделді, зобым 2,5 болып кетті, өзім ұмытып кеттім оны ішуді. 2,5-ның қазір 1,01 болып тұр, 0,1 даже. Не іштіңіз сіз енді? Магний іштім. Только магний ішіп отырсыз? Жоқ, магний іштім, магнийдан кейін, магнийді 3-4 ай ішкеннен кейін бірінші артыралайын дегені бар.